Шымкенттік Лаура Сағатованың жағдайы ауыр халде. Қазір 10 жасар қыздың салмағы небәрі 11 келі. Ал дәрігерлер болса, Лаураның нақты диагнозын әлі күнге дейін анықтай алмай отыр. Сондықтан тиісті ем көрсетілмей, ол төсек тартып жатып қалған. Белгісіз дерт бойын дендеген қыз осыған дейін астаналық ақ халаттыларға қаралыпты. Тек оларда Лаураның сырқатын нақты анықтай алмаған. Ата-ананың ендігі үміті Оңтүстік Кореяда ем алу. Қыздың анасы Айнагүл Елтаеваның жанайқайын еріктілер мәжіліс депутаты балалар құқықтары жөніндегі уәкілі Зағипа Балиеваға жеткізген. Лаураның жағдайы жүрегімді ауыртты. Өйткені дәл осындай қиын жайт отбасымыздың басынан өткен. Ұлым қатты ауырып, қиындықпен бетпе-бет келдік. Зағипа Яхьянқызы Қазақстанда балалар мәселесін жиі қозғап жүргендіктен сол кісіге жағдайды айтып көрмек болып хат жолдадым. Себебі денсаулық сақтау ведомствосынан еш нәтиже болмай тұр.